Ерболат Досаев министр енді менің тұлған жиенім ғой. Әкесі, әкесі өмірден өтті. Әкесі өмірден өтердің алдында Асарбай деген соның ағасы бар еді. Сол келіп маған айтады да, мына полинезін паспортын беріп алды да, мынаны сен де тұра тұрсыңшы, сосын үйге апарып бересің дейді. Мен бірден түсім Құранға қосу керек екен, Құран жетпейді. Сол енді қарап отсаң, ол енді мен енді Ерболаттың шешесін білемін. Өте бір жеңгеміз, ол қай уақытта болсын шелпегін пісіріп, әр уақыттары Құран оқып, өз қажылыққа бар, бәрін ұстайды да. Нақ. Бірақ неге Құран жетпейді отыр? Неге сұрап жүр? Сонан бір күні енді барам, жаңа сол Ерболаттың әкесі маған көрініп тұр да. Бір Ниваны мінген екен, соң қараса мен қарап отым, бояу дұрыс емес, ана айбақ сайбақ бояу салған, маған айтады да, анау айтшы дейді да, оны Ерболат демейді, Ерболат тауып берші маған дейді да, мен бірден түсінем, Құран жетпей жатыр, сонда көрдің ба, олардың қанша ол сол қатым Құран шығарып байатқан жоқ. Ол ең бір осы Қазақстанда таңдаулы молдаларды шақырып алып, осы Құранды жатқан қайрыларды шақырып алып, қаншама ресторан халыққа тамақ беріп жатыр, киіндіріп жатыр, садақа беріп жатыр. Бірақ сонда маған неге оның әкесі мұқтаж болып тұр? Менен неге Құран сұрап тұр? Яғни ол сол молдалар құсыңға жалғанбаған деп тұр ғой енді. Оны жетпей жатыр Құран апарып, жеткізе алмай жатыр. Біздің мінекей қазір қасіретіміз осында тұр. Міне қазір біз өзіміз қазақтың өзіміздің бар құндылықты қарапайым түрде қазақша түрінде меңгеретін құндылықты жоғалтып алып, біз мына араб пана болған, араб болған керемет, Құранды арабша оқыған керемет, ананың бәрі керемет деп біз қазір осы арамда біз жеті атамыздан бұның бәрі ажырабатын, бұның бәрі әбілістің алаңы мінекей бізге салған мінекей. Сондықтан қазір мынау санды білмеген есептің Құранда айтқан ғой, есепті ол Алла есепшілердің ең жүйрігі. Абай болыңдар деген. Яғни сендер есепсіз еш нәрсені істемеңдер деген. Осы біз қазір уақыттың өлшемінде, Құранның өлшемінде, сөздің өлшемінде сан осының бәрін біз жоғалтып алдық. Сөздің өлшемін білу үшін біз саналы болуымыз керек. Енді осындай жағдайда қазір бізде абай танушы, мен кенді оның дәрежесі жоғары ғой, өйткені ол доктор науқ Омар Жәлелұлы деген. Абай танушы, ол енді керемет. Мекемтас Мырзахметов, олардың бәрі, шәкәрін танушылар бәрің бар, қарап отсаң, осылардың бәрі айтып отқан сөзінде қателік бар. Қателікті қалай ғой? Оны ертең біз мына санмен үйретіп алдым, қарапайым кез келген қазақ анықтай алады да. Ол ана ар, ұят бәрін айтып отыр да, өздері жалаңбас жүр. Жалаңбас әйел шәкәрінді айтып отырады. Жалаңбас адамда жете болмайды. Енді әйелдер айтқандай сан деген боймен байланысты ғой, бойдың өрісімен байланысты ғой. Тір жалаш тұрып жаңағы мінекей ғой, иман туралы айтып отыр. Осыны енді осында ібілістің лаңы ғой, енді осыған нейді да, ой керемет, біз енді жастар соған еліктейді да, енді жалаңбас жүріп қалай бас жүріп біз философ бола екенбіз, біз осындай жоғары дәлелдерді халықтың алдына шығып біз ақыл айта аламыз, еліктейді ғой. Яғни Құран жаттап алған жап жас бала, ол иман, ол керемет, соған жастардың бәрі соған еліктеп кетті араб тіліне. Арабтың ол шариғатты меңгерсең, ана имам сияқты біз сондай бір керемет боламыз дейді. Жаңалықта тағы да бір арабтың ксерокопиясын кездестім. Сол таксова келіп жүрсем, бір бала отырды, сол жас, сол 25-ні ажақ бер жағы. Аға уағыз айтып жатыр, аға намаз оқыңдар, анау мынау деп біраз әңгіме айтып жатыр. Үндемей отырдым мен де. Сосын жаңағы айтады, ана алдында айтып кеткен сақалдылар сияқты, ол да о дүниеге барғасын арабша сөйлейміз дейді, бар дедім де. Сен басты қатырма дедім, әке шешенің басын қатырмай сен бұлай сөйлеп дедім, ұят болады дедім. Осылардың бәрі Құранды білмеудің себебінен, Құранды меңгеру үшін санмен меңгеру керек. Таңғалатын аға, оларға деген бір мешіттен айтып отыр ғой, енді молдалар айтып отыр ғой, о дүниеге барғасын арабша сөйлейсің деп. Енді осыны қараса, енді қазір біздің абай танушы философымыз Омар Жәлел сияқты ана жалаңбас ия бой жетіп өмір сүрем. Егер де қазір енді осындай жағдайда бізде енді сандық тұрғыда мынандай жағдай болып жатыр, енді әлемде қазір мына көріпкелдердің жарысы болып жатыр. Иә, біз ана ой көріпкелдер теріснеп, көріпкел бөлек, ол мына балашу деген бөлек. Мынаны көріпкел деген мына Құранда айтқан мына балашушы ой жорушылар деген. Олар құрсын деген. Яғни ол ана қарайды да, мына айтты да, бір нәрсені айтты да, өзі білімменен ой жори салады да. Көріпкел деген аянмен, бұнымен Мұхаммед пайғамбардың елшілігімен байланысты ғой. Құдайдың берген, Құдайдан түскен уақилар. Енді ешқашанда мысалы саған жындар болсын, басқа әлімдер болсын, саған санменен ешқашанда аян бере алмайды. Міне жабық. Санмен бергенмен де ол сенің нең қабылданбайды. Міне бұл жерде санның құдіреті сонда тұр, өлшем. Саған өлшем сәйкес келмей ме, жаның оны қабылдамайды.
Неге? Мына иманның өзі бәрі осы, иманның өзін санмен байланысты деген Мұхаммед пайғамбарымыз айтып кеткен. Иман деген 60 бұтақты немесе 70 бұтақ деген сан ғой. Оны не айтқан? 70 бұтақ саны деп тұр ғой. 70 бұтақты немесе 60 бұтақтың ұрықпен байланысты 70, жанмен байланысты, ұрықпен байланысты 60, жанмен байланысты 70. Санмен байланысты болып тұр ғой иман деген. Осының бәрі енді қазір осы сандық тұрғыда біз енді қазір осы аққуларды санаулы ғана онда да мына Құранға жалғанып ата сан арқылы, бірақ ол үшін мына еркек болу керек міндетті түрде. Санды менген еркек арқылы ғана жалғанады, соған бағынғанда жалғанады. Ол өзімше жүріп жалғаным деген бәрі ол қақпанға түседі. Ол әбдісінің сол жалғанып жатыр. Біз мысалы қазір кез келген адамның аты жөнін, туған күнін, жылын санын аламыз. Яғни аты жөніменен туған күн саны келу керек. Сондықтан деген бізде ат қойдың өзіне де мән беру керек та. Біз не істегенбіз қазір? Неше түрлі атты аламыз да, сол ат, сол әрбір сөздің сандық өлшемі бар ғой. Біз соған жалғанып кетеміз. Біз мысалы мына мен мысалы байтас тұрмын, байтас тоқпырған кескірілім, мен осылай болып қалуым керек. Бұл менің кодым сандық. Ол Алла Тағала оны бекітті. Ал енді біз өзіміз айтамыз, Аллада Бейбіт Сарыбай, Қазыбек Иса, Айгүл Қоқай, Айгүл Орынбек қылдың, оны Алла Тағала оны бекіттіген. Оның бәрі ойдан, ой жорушы деген сол ғой, мына болжау. Яғни, кәдімгі мына мазхабшылардың айтып жүрген көріпкелдік деген ана балашу деген осы. Ол ғана өзі қалай болсалай, біз текті боламыз, біз осына атыңды қазақшала деді та, бәрін бүлдіртті, қазір балдырағыдан күнәға осындай мына теріс сандар әлеміне жалғап жіберді. Анау тұрған Құлайдың бізге берген жобасы, оп, еп арқылы, әкеміз ұлықтау арқылы, атамызын алып сол әлемдік жүйеге жалғануды қиып тастады мінекей. Осыдан келді да, қаншама халықтардың жетесі жабылып жатыр қазақтың мінекей. Қаншама балдарымызды күнәға жалғанып жатыр. Қаншама мына әйелдеріміз осыдан барып, ол әкесіменен, мысалы, Айгүл Орынбектен өмірі оны текті бала тумайды, онан ауру балаған туады. Осында қыздарымыз сөйтіп жалғап жатырмыз. Бұның бәрі санмен байланысты. Есіз осы санды білетін Омар Жәлел сияқты, Мекемтас Мырзахметұлы, олардың бәрі философтар, олар өздерінде саны жоқ. Санды білмейді. Керемет айтады, сөзді жүйесімен келеді, бірақ санмен қарап отырсаң келіспейді. Мен санмен ойланамын ғой. Айтқан сөздерінде санменен, Құранменен алшақтық кетіп отыр да, кейіп сөздері тіптен Құранға қарсы шығып отыр. Оны өзі білмейді. Сондықтан мына Құранды санды бекіткеннен кейін ол адамда мына қате сөйлеуге жібермейді. Бұл құпия, бұны меңгеру үшін бізге әзір біраз уақыт керек мына қазақ халқына. Қазір осы мысалы иманның саны 9 пен 49, сенім саны 81, 18, мен осының бәрін атау жол жазбаларын жаздым, бірақ оның ішін пайдаланып жатқан жоқ. Бұның бәрі неге? Бұнда тұрған сол тұрақтау орны. Әл-Фараби әлемдегі философтардың айтып отқан вакуум дегеннің өзі теріс ой, сол вакуумның ішін біз жан сарайғып жан көбейтеміз мінекей. Вакуум деген сол айтқан ол ой мінекей. Соған не істейміз? Алланың нұрын алып, сол біз вакуумдерді, бос кеңістіктерді, теріс сандарды оң сандарға айналдыру үшін біз келгенбіз өмірге. Яғни біз мына әлемді сан арқылы жаулаймыз. Біздің ойымыздың бәрі санға бағынады. Сондықтан енді бұған әлі біз талай тоқталамыз, бұның сызықтық белгілері де бар. Бізге қазіргі қазақ халқына қазір әлем алдында біздің ұлттық құндылығымыз қазір 27 жыл болды деді ғой енді. 27-ден бұрын біздің қазақ халқының өзінің ұлттық қуаты әлі ашылған жоқ. Нөл. Менің өзім қазір 7-ші деңгейде тұрмын, 10-ға шығуым керек. Онда да мен мен кезінде мен математика, мысалы химияның, басқа бір саланы зерттеген жоқпын ғой. Мен тек қана инженермін. Мен инженер тұрғыда ғана мен оның дәрежеге жеттім өзім кәсібім. Егер де сен сол ондық дәреже, әулиелік сол дәрежені, сол сандық нені меңгеретін болсаң, ондық дәреже көтерілетін болсаң, оның өңірден өтетін болсаң, сен осы өзің істеген кәсібің, осы мына режиссерлық, мына кино сол салада ғана бекиді да міне. Сол салада ғана әр адамның өзінің кәсібіменен, өзінің қасиетіменен байланысты барып, сол негізгі текке жалғанады. Текті болу деген сол, осы мына біз оннан өтіп, оны қазақтың дейді, 9 төре төбеден келмей, текті болмас. 40 қожа 40 асырмай, 9 төре төрден келмей, текті болмас деген. Және атың қазақшылар текті оның осының бәрі, ақмақтық осының бәрі, бұны не? Бұна шерік қосу дейді, яғни Құрандағы осы мақсатшылардың айтып жүрген жаңа балашу деген осы. Орысты балас боламыз дейді ғой. Осының бәрі, мінекей осыдан
орыстан орыс арқылы әлемге жалғанамыз деп тұрсыз. Біз орыс арқылы, біз орыс деген фильтр ғой. Орыс деген фильтр, ол орыс деген енді ол орыс өзінің даму деңгейін ділдік тұрған ол өзі жоғалтты. Бол тоқтады. Ол исламсыз дамымайды әлем. Тектен тек емес қой, біздің шығарамыз қаншы. Иә. Сонда Алла Тағала осылай жаратып қойды ғой. Сондықтан біз бүкіл ағылшын, француз, барлық нәрселерді біз орыс арқылы алуымыз керек. Орыс бізден фильтр. Міне көрдің бе? Орыста көп ана арамдығы барлық несі терістендерін орыстар жойып жібереді. Біз со, бізге өткеннің өзінде де біз оны қайттан өңдеуіміз керек. Бұл да бір мысалы, сен мына тағамды дайындаған кезде не істейсің әуелі? Сен әуелі оны жуасың. Сосын оны тұздайсың. Сосын тамақ жер тамақ дайындарға тағыздайсың. Оны неше түрлі қайнатасың. Сол сияқты бұл да мына ақпарат та осындай. Өзінің мына арабтардан келген кезде біз арабтардан тікелей оның пайғамбар осындай сүннетін алуға болмайды. Неге біз? Біздер мінекей қазір қожа мына қожа деген бір дау туып отыр да. Қожалардың қожасы құл қожа Ахмет Яссауи бабамыз ғой. Яссауи бабамыздың Ибрагим атамыз парсы. Көп мына қазақ жеріне келгендер олар парсылар. Парсылар неге? Олар тұрған біз арабпен екі ортадағы ол тұрған бөгет. Біз солар арқылы біз өңдеп бейімдеп парсыдан кейін барып қазаққа алғанбыз. Біз енді парсыдан да жоғары тұрмыз. Біз бейімдеп өңдеп алғанбыз. Сондықтан мына Яссауи бабамыздың парсыдан туғанның өзінде де әкесі парсы болуының өзінде мән бар. Шешесі қазақ болуында. Қарыз осының өзінде. Шешесі қаны қазақ қой ділі. Ділі қазақ, ал енді тегі парсы. Осылай арқылы біз алғанбыз. Сөйтіп барып мына Құранды мына сәни дәптерге, ақыл дәптерге айналдырған. Енді онан кейін де даму кетті ғой әрі қарай. Біз енді онан кейін қазіргі енді екі ортада өзімізде Абай Шәкәріміз тұр. Бізде әл фарабиміз бар. Біз солар арқылы алуымыз керек енді. Өйткені олар біз ақыреттегі біздіге осы ақпараттарды өңдеуші айналып келгенде. Бізге соларды дұрыстап беруші. Яғни қандай ақпаратты болсын, аяндарды болсын, біз өзімізден өткен осы ғұламаларымыз, әулен билерімізсіз біз тікелей ала алмаймыз мінекей. Біз арабтан барып бірден Мұхаммед пайғамбарға жалғанып кетуі деген ол ақымақтық нәрсе де. Мұхаммед пайғамбарымызға дейін мен Мұса пайғамбармен кездестім. Өзім таң қалдым. Кейіннен анықтадым Мұса пайғамбар екен. Еділ деген, Есіл деген балдар бар екен. Сөйтсең қарап отсаң өз Мұхаммед, Мұса пайғамбар қазақ деп тұр ғой. Сол Мұхаммед Мұса пайғамбармен жалғанғаннан кейін барып, біраз уақыттан бұған барып Мұхаммед пайғамбармен кездестім. Сонда екі аралықта Мұхаммед пенен Мұхаммед пайғамбарымыз пенен Мұса арамызда Мұса пайғамбар тұр. Яғни ол да тұрған бір кезең ғой. Яғни маған енді көп нәрсені жеткізу Мұса пайғамбар. Қазір бақсылық істер қандай да болсын Мұса пайғамбар. Мұса пайғамбар арада тағы да оның ар жағында не бар? Енді кейіннен барып мен Мұхаммед пайғамбардан кездескеннен кейін барып Иса пайғамбарменен кездестім.